Қызылорда футболы қыл көпірдің үстінде тұр. Жергілікті Қайсар футбол клубындағы ішкі араздастық өршіп кеткен. Басшылық құрам мен клубтың 51%-ына ие болып отырған тұлғалар бір бітімге келе алмауда. Жауаптылардың айтуынша, алаң сыртындағы факторлар дала қасқырларының өткен жылғы ойынына әсер еткен. Дау-дамайдан арылмаған клубтың ендігі тағдыры не болмақ? Жергілікті команданы шын мәнінде кім басқарып отыр? Тілші бейне материалында толығырақ. Қайсар футбол клубының өткен жылғы көрсеткіші тым нашар болғаны жасырын емес. Клуб сүреңсіз ойынымен бірінші лигаға түсіп қалды. Жанкүйерлердің жанына батқан нәтижелерге жауаптылардың ешбірі нақты жауап бере алмады. Осыған байланысты өткен маусымнан кейін басшылық құрам толық өзгерді. Алайда бұрынғы басшылық та клубтан алыстай қоймапты. Қысқаша айтқанда, қазір өңірдің жалғыз клубында қос директор бар деуге болады. Былтыр 6 қаңтарда 2021 жылы сенімгерлік басқаруға берген болды Қайсар клубын. 51%-ын Шымболатов Наурызбай деген азаматқа берген. Енді қазір Досманбетов сол Шымболатовтың сенім хатыменен жұмыс жасайым деп жүр. Ол енді заңға қайшылық келмейді. Әр азамат өзінің айналасына заңгерді алуға, финанс жағынан сенім хатымен беріп жұмыс істетуге құқығы бар. Сол себепті ол, сол себептен айтып жүр, мен келдім Қайсар футболының айналасына деп. Оғысы келеді, бірақ бұл сұрақты біз шешіп атырмыз. Демек, басшылық құрам ауысады деген сөз болғанымен сәтсіз маусымның басты фигуранттары ауыспайды. Клуб директорының сөзіне сенсек, қазір қызметкерлер екі директорге жалтақтап жүрген сыңайлы. Ұжымның өзі былай-былай қарап отыр. Екі директорге қараған сияқты. Маған да қарағылар келеді, оған да қарағылар келеді. Бірақ мен айтам, мен директормын. Құжатқа қол қойған менмін. Ана документтерге қоятын менмін. Финанс жағына қоятын менмін. Келісім шартқа қоятын менмін. Өткені ұстап бойынша мен исполнительный орган, атқарушы. Мен бәрін орындайын. Мен сенімгерлік басқарушының алдында жылына бір рет есеп беруім керек. Акиматтың алдында 49% бар. Бір рет есеп беруім керек. Олар менің күнделікті жұмысыма бүйт, сүйт, тұр, отыр дегенге араласпау керек. Ол адамның қайтып келгені, қайтып мен сол басқарушылық жағында жүрем дегені, мысалға сіздерге де түсініксіз, маған азамат есебінде адамгершілік жағынан тоже түсініксіз. Маған келіп айтты, менің тәжірибем көп, менің анауым бар, менің мынауым бар. Мен айттым, маған тәжірибе сенің керегі жоқ, өйткені менің командам бар. Клубтың 51%-ы расымен жекенің қолында. Осының арқасында клубтың жартылай егесі басшылық құрамға өз адамын отырғызады. Алайда команда тек мемлекет тарапынан ғана қаржыландырылып отырған көрінеді. Сала мамандарының айтуынша, қазір Қайсарға сенімгер тұлға қаражат бөліп жатқан жоқ. Ал биыл команданы Сұлтан Әбілдаев жаттықтырады. Өткен жылғы сәтсіз ойынның негізгі себепкері болған бапкердің бұл орынға қайта тағайындалуы көпті таңғалдырды. Бапкердің айтуынша, өткен маусымдағы ойыншылардың ешқайсысы оның қалауымен алынбаған. Сондай-ақ алаң сыртындағы өзге де факторлар жүйелі ойын өрнегін көрсетуге кедергі келтіріпті. Команданың былтырғы сәтсіз ойынына жауапты екенімді білемін. Нәтиже нашар болды, бірақ басынан бастап команданың селекциялық жұмыстарына толық араласуға мүмкіндік бермеді. Ішкі араздастық болды. Бапкерлер штабында да, басшылық құрамда да бірлік пен бітім болмады. Ал биылғы құрамды толық өзім жасақтадым. Маған берілген тапсырма Премьер Лигаға қайта шығу. Және мен бұл тапсырманы соңына дейін жеткізуге толықтай жауаптымын. Клубтағы бүгінгі ахуал мен қос тараптың келіспеушілігі команданы құрдымға жібермей ме деген күдік те жоқ емес. Айта кету керек, сенімгерлік 2026 жылға дейін созылады. Бекзат Аманов, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.